Атырауда жаңадан ашылғалы жатқан бино мектебінің төңірегінде дау туындады. Бір топ ата-ана бүгін білім ошағының алдында жиналып наразылық танытты. Олар биыл бірінші сыныпқа баратын балаларын жаңа мектепке тіркей алмай жүр. Мән-жаймен әріптесім Нұрлыбек Бағыт танысып қайтты. Даудың басы құжат қабылдаудан басталған. Кеше мектепке тіркелу үшін таңғы сағат 9:00-де сайт ашылады. Небәрі 2 минуттың ішінде портал жабылып қалады. Оны мектеп директорының орынбасары тіркелушілердің көптігімен түсіндірді. Бұған наразы топ бүгін мектеп алдына келіп жаңа ақпараттарын жеткізді. Немеремізді жаңа 3-ші класс болғасын қанша класқа салдық. Енді қанша класқа салдық? Бүгін қарасақ, уже орысша класс ашылып тұр екен. Енді қанша класстан кері орысша класқа дейінсек, қайтып 5 минутке тағы жабылып қалды. Сонда біз қай уақытта біз оларды тіркеп үлгеруіміз керек? Почему не принимают по документу купли-продажи? Біздің талабымыз неліктен бізді баспананың сатып алу құжаты арқылы қабылдамайды? Себебі Жұлдыз геолог ықшам ауданында тұратын таныстарымыз Нұрсаяға уақытша тіркеуге тұрып мектептен орын алғанын айтады. Біз бір баламен базаға енбейміз, ал олар 3 баламен қабылданып жатыр. Қалайша 2 минутта олар үлгерді. Талап бойынша мектепте тек нысан аумағында орналасқан отбасының балалары ғана оқи алады. Аумақты бекітуді облыстық білім басқармасы жүргізген, бірақ ата-аналар бұл арада да бір шикіліктің барын айтады. Кейбіреулер сол аумақтағы ағайын туыстың үйіне уақытша тіркеліп, құйтырлыққа да барып жатқан көрінеді. Ата-аналар қабылдау құжаттарына тексеріс сұратқанымен жауаптар бұл біздің құзыретімізге кірмейді деп қысқа қайырды. Тада тұрған адрес басқа, ЕГОП дейді, ол қарап отқан бізге ЕГОП-тан адрестерін басқа адрестерді әкеліп тұр. Соны біз қарап, нақты ұсыныстарымызды қайтадан беріп жатырмыз. Біз енді басында аралас дегесін, ал дегесін қарап, бірақ мен қабылдау комиссиясында жоқпын. Оның банағы мына электронды қабылдау жүйесінде менің оның хабарым жоқ. Класстарына қатысты биномның ішкі мәселелерін біз білмейміз. Оқиға негізінен орыс сыныптарына қатысты орындалып отыр. Жаңа мектептегі қазақ сыныптарының саны расымен де оларға қарағанда әлдеқайда басым. Мектеп әкімшілігі тек құжат қабылдаумен айналысатынын айтып, аумақты белгілеу, бала саны анықтау білім басқармасының міндеті деп басын ала қашты. Облыстық білім беру басқармасымен бекітілген мекенжайлар бар сол аумаққа кіретін. Ол аумақты біз шешпейміз. Ол мәселені арғай ұзарта бере ма, оны адресті қысқарта ма, оның ішіне кіретін домдарды оны облыстық білім беру басқармасы шешеді. Осындай мәселе біз тек қана соған жауап бере аламыз. Ата-аналарға әзірше әліптің артын бағып, тағы да вакантты орындар ашылғанша күтуіне тура келеді. 4000 оқушыға лайықталған 2 білім ошағы биыл қыркүйекте пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Сонымен қатар алдағы жылдары Атырауда тағы да 2 заманауи мектеп бой көтермек. Нұрлыбек Бақтар, Тұрбатпанов, жаңалық қызметі.